Аймақтағы өрттен зардап шеккен тұрғындарға тамызда жаңа баспаналар беріледі. Бүгін премьер-министр Шығыс Қазақстанға жұмыс сапары барысында риддерге соғып жұртшылықпен кездесті. Қазір 30 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қоныс ауданы 80 шаршы метр, 10 сотық жер телімі қоса қаралған. Жалпы өрт салдарын жою үшін 557,5 миллион теңге бөлінді. Жұмысты аяқтау бірнеше компанияға жүктелген. Тұрғындарды 15 тамызда жаңа қоныстарына көшіру жоспарланған. Жаңа шағын ауданда барлық қажетті инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым салынады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша Риддер қаласында болған өрттен зардап шеккен барлық отбасылар жақын арада жаңа тұрғын үймен қамтамасыз етіледі. Үкімет пен Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі мемлекет басшысының тапсырмаларын жүзеге асыру бойынша барлық қажетті шараларды қабылдады. Біз табан асты баспанасыз қалдық. Қолымызға не түссе, соны іліп алып шығып кеттік. Алдағы күніміз не болар екен деп қатты қорықтық. Президенттің қолдауына, жалпы қазақстандықтардың қамқорлығына көп рахмет. Бізге үміт пен жылу сыйлады. Сондай-ақ Асқар Мамин облыстағы бірқатар өндірістік әрі медициналық нысандарды аралады. Санаулы жылда Шығыс Қазақстан мысы дүние жүзіндегі ең ірі кен орындары қатарына шығады. Бұл Аягөз ауданындағы сульфит өңдейтін Ақтоғай 2 кен байыту фабрикасының құрылысымен байланысты. Жоба биыл аяқталады. 1000 жаңа жұмыс орны ашылады. Премьер-министрге Талдықорған, Өскемен, Қалбатау, Майқапшағай және Үшарал достық жолдарын қалпына келтіру жайы баяндалды. Үкімет басшысы сүт фермасын, егіс алаңдарын және ауыл шаруашылығы техникасын да қарап шықты. Семей қаласында премьер-министр күнбағыс тұқымын қайта өңдеу желісін іске қосты. Кәсіпорын тәулігіне 1000 тонна күнбағыс немесе 800 тонна зығыр тұқымын қайта өңдейді. Ішкі сұраныс толық өтеледі. Бұдан соң Семей қаласы ядролық медицина және онкология орталығына барды. Онда радиофарм препарат өндіріліп, онкологиялық ауруларға ерте диагностика жасалады. Тағы бір жаңалық: цифрлық платформадағы алғашқы медициналық оңалту орталығы ашылды. Мұнда ағзаның физиологиялық және моторлық функциялары қадағаланады.